Шимқорлыққа қарсы мобильді топ Сарысу ауданына барды. Аудан тұрғындарына құқықтық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, өтініш, шағымдар мен талап тілектерін тыңдады. Аталған топтың құрамында Қазақстан Республикасы Сыбайлас Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаментінің превенция басқармасының басшысы, Сыбайлас Жемқорлыққа қарсы қызмет полковнигі Бақтықожаев Ербол Жұмақадырұлы бастаған лауазымды қызмет өкілдері тұрғындардың өтініш шағымдарын тыңдап, сұрақтарға жауап берді. Сондай мобильді топ мүшелері аудан активінің отырысын өткізіп, аудандық мекеме және кәсіпорын қызметкерлерімен бірге қабылдау өткізді.